Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сырный шарики әзірлейміз. Оған қажетті ингредиенттер мөлшері видеоның описаниясында бар. Алдымен сырды үккіштен өткіземіз. Кез келген сыр алуға болады, мен моцарелла сырын алдым. Сырға жұмыртқа, паприка, шым-шым тұз, немесе тұз қоспасаңыздар да болады. Ұнды қосып, массамыз бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз. Енді қамырды аз-аздап қасықпен алып, видеода көрсетілгендей етіп тарелкаға саламыз. Осы тарелкамызды холодильникке 20-25 минутқа жібереміз. Кейін уақыт өткен соң бұл кішкентай қамырды шариктерге айналдырамыз. Осы кезде алақанымызды майлап отырған дұрыс. Енді табамызға май құямыз. Майымыз әбден қызған соң сырный шариктарымызды қуырамыз. Сырный шариктарды қуырмас бұрын аздап ұнға аунатып алған дұрыс. Осымен біздің сырный шариктарымыз дайын. Рецепті өте оңай, бірақ дәмі өте керемет шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер.